Ал 14 жасында трактор тізгіндеп, тылда еңбек еткен қостанайлық Ғаникамал Таткенова биыл 95 жасқа толып отыр. Бұған асы қатпай жатып ауыр жұмыс атқарып, тұрмыстың тауқыметін тартса да, кейуана ешқашан жасымаған. Бойынан қуаты тайғанша еңбектен қол үзбепті. Бүгінде ол шөбере шөпшік сүйіп, перзенттерінің сый құрметіне бөленіп отыр. 3-4 жасымда туған әкеден жетім қалдым. Ғаникамал әже әкесі қайтқан соң анасының қайта тұрмыс құрғанын, өзінен кіші тағы 3 бауыры болғанын айтады. 7-ші сыныпты тәмамдаған ол мұғалімдер училищесіне түскен, алайда көп ұзамай соғыс басталып, өгей әкесі майданға аттанады. Ол енді анасы мен бауырларына көмектесу үшін мұғалімдер училищесіне шығып, тракторшының курсын оқиды. Сөйтіп көп ұзамай ауыр техниканы тізгіндейді. Күндіз трактормен жер жүрдік білем, түнде кесет тігіп, носки тоқып, соғысқа пас елке жіберіп отырдым. Сол уақытта 14-15 жастағы қызымын. 44-ші жылы ауылға неміс, поляк, ингуш, шешен ұлтының өкілдері жер аударылып келгені де есінде. Олардың киер киім, ішер асы болмады дейді. Жергілікті жұрт қолындағы барымен бөліскен. Ана қыздары сиыр бағуға жіберді. Киім жоқ, аяқ, жалаң аяқ, қар түсіп жатыр. Сонда сол қай сиыр не қылған болса, соның боғына аяғын жылтып қыздар солай сиыр бақты, көзіміз көрді. Соғыстан соң Ғаникамал әже майданнан аман оралған Таткенов Хайдар атты азаматпен бас қосып шаңырақ көтерген. 3 ұл 5 қызды дүниеге әкеліп өсірді. Кейін олардың бәрі жоғары білім алып түрлі мамандық иесі атанған. Қазір кенжолының қолында тұрады. 13 немере, 23 шөбере, 3 шөпшек сүйіп отыр. Бұл кісі мені еркелетіп өсірді. Ылғи қонаққа ертіп баратын. Мен әжеме өте жақын болып өстім. Қазір бөлек тұрсам да күнде қоңырау шалып сөйлесіп отырам. Ортақ әңгімеміз көп. Өзі бері келгенше қолынан инесін тастамай істіккенін айтады. Себебі құр қарап отыру жанына жат. Әжей әлі де кітапты көзәйнексіз оқиды. Көпті көрген кейуана адамды бақытты ететін тек адал еңбек деп біледі. Ал басты байлық бейбітшілік. Сондықтан бүгінгі ұрпақ білімді ұстамда еңбекқор болса деп тілейді. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.